Көңіл көтеруді кім жақсы көрмесін? Барлығымыз жақсы көреміз. Сіз лайнерге кіргеннен бастап көңіл көтеру басталады. Ол қалай? Ең бірінші лайнер орнынан қозғалған кезде сіздерде парад өтеді, яғни орнынан қозғалғаны үшін. Одан кейін барлық, сіз қай жерге бармайсыз, барлық жерде аниматорлар жүреді. Тамақ ішсеңіз де, аниматорлар болады, ол жақта сіздің балаңызды ойнатады, иә. Одан кейін бассейнге барсаңыз да, ол жақта да аниматорлармен болады. Өзіңіз көшті көңіл күйлерді көтеру үшін бассейнде жүзуден жарыс өткізулеріңізге болады, иә. Немесе спорт залға барсаңыз, ол жақта да футболдан, баскетболдан, тіпті боулинг залына барсаңыз, боулингтен жарыс өтіп жатады. Кинотеатрларға баруыңызға болады. Кинотеатрлардың өзінде де төртті кинотеатрлары болады. Ол жақта сіз өзіңізді сол киноның ішінде жүргендей сезіне аласыз. Яғни сіз қай жерге бармасаңыз да, барлық жерде көңіліңізді әдемі көңіл күйде жүресіз.